Келинжан екі комедиясы экранға шығады. Көпшілікке танымал кино туынды еліміздегі кинотеатрлардан 19 қазаннан бастап көрсетіле бастайды. Продюсер Гүлнұр Мамасарипованың айтуынша, сценарийде қызықты оқиғалар көп. Тіпті алдыңғы түсірілген бірінші фильмінде ерекше шыққан. Жалпы сериал ретінде 2018 жылдан бастап хабар арнасынан көрсетілген болатын. Бүгінгі күні 126 сериясы көрерменге жол тартты. Жалпы дәстүрден таймай Келинжан тек қана жаңағыдай арзан күлкі емес, айтары бар дүние болды. Қазіргі заманымыздағы ең басты құндылық отбасы ғой. Бұл жолда сол отбасыға басымдық берілді. Биылғы Келинжан 2 Айсараның еншісіне тиіпті. Басты кейіпкер Айсара деуге болады. Негіз олай болғанын монтаждаған кезде бірақ көрдік. Келинжан сериалы биыл 5-ші маусымын көрсеттік. Осының өзі бұл сериалдың қандай екенін көрсетсе керек. Өйткені менің білуімше біздің отандық телесериал нарығында бұлай 5-ші маусым түсірілген сериал жоқ. Бұл Келинжан 2-де ешқандай да сериалдың жалғасы немесе бір соның бір жиынтық жақсы кесінділерін жинаған жиынтық дүние емес, кәдімгідей толыққанды дүние.